Есенсізбе көрермен арнайы эфирінде бірінші студия бағдарламасы. Қоршаған ортаны қорғау игілікті іс. Елімізде сәуір айында мемлекет басшысының тапсырмасымен Таза Қазақстан республикалық акциясы басталды. Біздің өңірде қанша ағаш отырғызып, қанша күл қоқыс шығарылды. Сауалдың жауабын студиямызға келген экология департаментінің маманы Жансейітов Бауыржан Оразмұхамбетұлы жауап береді. Бауыржан Оразмұхамбетұлы, қош келдіңіз. Саламатсыз ба? Енді Таза Қазақстан акциясы бұл бізге барлығымызға белгілі. Бұл біздің мемлекет басшысымыз Қасым Жомарт Тоқаев оны жариялаған болатын сәуір айында. Енді осы Таза Қазақстан акциясын басталғаннан бері, яғни 12 сәуірден басталған, енді сол Таза Қазақстан акциясында әр апта сайын белгілі бір тақырыпқа жүгінген болатын. Мысал дегенде... Төрт бағыты, иә. Аға, енді біздің облысымыз бойынша бірінші аптада бұл бізде берекелі өлке дейтін тақырыбына осы акцияның жалғасын бастады. Яғни бұнда бізде коммуналдық қызметтер мен ұйымдар елді мекендердің жағы аумағын жинастарды. Яғни ол бізде 510 шақырым көшпелер мен тротуарлар, жолдар, көшпелер, тротуарлар ауыстырылған болатын. 3000-нан астам, мысал дегенде, жол белгілері, одан кейін 700-ге жуық аялдама павильондарды ауыстырып, одан кейін жаңартылды, иә, аха. Одан кейін 350 мысалы дегенде жол люктері жаңа қалпына келтірді. Өйткені қаламыз бойынша көргенде кейбір кезде люктардың ашылып тұрғаны белгілі болды. Одан кейін мысалы дегенде оның дұрыс қалпында тұрмағаны да белгілі болды. Сол барлығы өмірге де қауіпті ғой. Қауіпті, өйткені қанша машина жүреді, мысалы дегенде көліктер балаларды жүреді. Сол кеткендер жағдайда болды. Өте сондай өте сондай маңызды мәселелердің бірі ғой осы. Ең біріншіден тұрғын үй коммуналдық шаруашылық жаңа мәселелерді шешу. Енді екінші аптада бұл бізде жаңа менің ауылым, менің бағым дейтін тақырыпта келесі осы жағы ауыл ішілік аумақтарды жинастырған болады. Яғни бұнда да мысалы деген аула, көше бойларын реттеп, бүкілін жаңа қоқыс үйінділерін анықтап, соларды жинап, жаңағы бүкіл күш жігерін осы біздің жаңағы тұрғындарымыз, яғни осы күш жігерін салып, жаңағы бүкілін қалпына келтіруге деуге болады. Және де келесі бізде ол жасыл аймақ дейтін аптасы болды. Бұл осы жасыл аймақта жаңағы сіз айтып отқан отырғызған ағаштардың саны, мысалы дегенде бізде 30 мыңға жуық жаңағы ағаштар отырғызған болатын. Жақсы екен, 30 мыңға жуық. Отырғызылды, өңір бойынша, бізді Павлодар өңірі бойынша. Павлодар өңірі бойынша, ол аз да көп деуге болмайды, бірақ та сонымен қатар жыл сайын бізде әкімшілігіміз, біздің осы Павлодар облысының әкімшілігі болсын, әрбір ауданның әкімшілігі болсын, өз күш-жігерін қосатты, жаңағы осындай көшеттерді отырғызуға ат салысады. Одан кейін енді табиғатты қорғау адамның борышы дейтін тағы бір апталық өткен болатын. Бұнда жаңағы бізде қоқыс үйінділерінің осы облыс бойынша қоқыс үйінділерін анықтап, оларды жоюмен айналысқан болатын. Осы аптада 32 мыңнан аса жаңағы тонна қатты тұрмыстық қалдықтарды жаңағы жинаған болатын осы апталықта. Жалпы осы акцияда, жаңағы Таза Қазақстан акцияда, сәуір айынан бастап 100 мыңнан асам адам, жаңағы тұрғындарымыз қатысқан болатын. Соның ішінде, мысал дегенде, ол жаңағы айтқан 30 мыңға жуық ағаш отырғызылды, одан кейін қатты тұрмыстық қалдықтар да шығарылды. Жалпы осы 60 мыңнан тонна қоқыс шығарылған болатын осы акцияның басталуынан бері. Сол себепті біздің жаңағы басшымыздың айтқан жаңағы жариялаған акциясы өте сондай нәтижелі жақсы жағы әсерін тигізіп, біздің қаламыз одан да көркейіп, облысымыз одан да көркейіп, таза бола шықты деуге болады.
Ну, енді бастама жалғасы табатын болады. Әр сайын ұйымдастырылады ғой. Иә, әрине. Бастамасы әр ай сайын жалғасы да. Енді қоқыс үйінділері бұл бізде енді сондай маңызды мәселелер бірі. Өйткені біздің департаментіміз бұл қоқыс үйінділерді анықтау үшін бірнеше әдіс қолданамыз. Яғни бірінші әдісіміз бұл бізде жаңа рейдтік іс-шаралар. Рейдтік іс-шараларда біздің мамандарымыз, яғни департаменттің жауапты адамы бар, осы қоқыс үйінділерін анықтау. Одан кейін қала әкімдігі болсын, депутаттар болсын, ол партия немесе мәслихаттың депутаттары болсын, жұртшылық, полиция қызметкерлері бірлесіп, сондай бір жұп құрып, жаңа рейдтік іс-шараларға шығамыз. Сол рейдтік шараларға шығып, мысал дегенде, Павлодар облысы бойынша, қала бойынша, бүкіл түкі-түкі жерлеріне барып, қаланың шеттеріне, соны анықтаймыз. Егер де қоқыс үйінділері табылған болса, біз міндетті түрде осы әкімшілікке хат жазып, яғни мынандай жерде, мынандай қоқыс, табылған, анықталған сол қоқысты жою туралы жаңағы ұсыныс береміз. Яғни осы Қазақстан Республикасының экологиялық кодексінің 365-ші бабына сәйкес, яғни осы жергілікті атқарушы органдар қалдықтарды жаңағы қоқыс үйінділерін жою, жаңағы қалдықтарды басқарумен осы жергілікті атқарушы органдар айналысады. Сол себепті біз олармен бірлесіп жаңағы осылай оларға көмектесеміз деуге болады. Екінші бұл әдісіміз, бұл бізде Қазақстан ғарыш сапары дейтін ғарыштық мониторинг бар. Ол бізде көктем айынан бастап, бүкіл Қазақстан бойынша әрбір облысына барып, әрбір облысының фотосын түсіретті, жағы қоқыс үйінділерін анықтайтын болады. Мысал дегенде, қазір шатаспасам, 1773 қоқыс үйіндісі, осы Қазақстан Республика бойынша анықталған болатын. Вот соның ішінде Павлодар облысы бойынша 30-ы ол біздікі. Жаңа 30 қоқыс үйіндісі анықталған. Оның ішінде біз 14-ін жойған болатынбыз. Қалғаны енді жұмыс процесінде. Өйткені әрбір облысына барып осы фото суреттер түсіріліп, бізге жолданатын болады. Сол. Содан кейін жою тәсілдері қандай, мысалы, сол қоқыстарды? Мысалы, бұл енді қоршаған ортаға тигізетін әсері өте мол? Иә, өте мол, дұрыс айтасыз. Енді жою кезінде мысал дегенде, фотолар бізге түсті. Біз арнайы сайтқа кіреміз. Осы порталдың жағы сол жерден біз карта болады ғой. Сол карта бойынша қай жерде қай қоқыс үйіндісі бар, және де оны ол бар болғанымен, мысал деген фотода көрініп тұрады, мысал дегенде, оны анықтау керек. Ол қоқыс үйіндісі ме, әлде жер қойысы ма, әлде бір тастар тұрған ба, сондай да бір кейбір кезде сондай да болады. Мониторинг, ғарыш мониторинг. Иә, ғарыш мониторинг. Оны да тексеру өтіруіміз керек біз. Енді фотосын алғаннан кейін бір жаңағы рейдтік шаралар қайта жалғасады ғой. Сол рейдтік шаралармен жүріп анықталады. Иә, 30 анықталды ма? Анықталды. Немесе 30-дан мүмкін болуы мүмкін 20-сы анықталады. Оны жай мысал дегенде жердің ой сондай мүмкін, жердің бедері сондай мүмкін болуы мүмкін. Сол себепті біз жаңа фотоларын зерттеп, одан кейін әкімшілікке, қала әкімшілігі болсын, аудан әкімшілігі болсын, соларға жібереміз. Өйткені олардың жаңағы басында айтқан 365-ші бап бойынша олар жергілікті атқарушы органдар осыны жоюмен айналысады. Сол себепті оларға жібереміз де, мысал дегенде, олар өз орындарында шара қолданып, жаңағы жұмыстарын қолданып, жойғаннан кейін бізге есеп береді, бізге хабарлайды. Содан кейін біз оларға жаңағы отметка дейді ғой енді, қоямыз да, мысалы, мына жерде жойылған екен, фотоларын бүкілін жаңағы нақты фактылармен жойылғанын түгелін жіберетін болады бізге. Негізі жалпы жою тәсілдері қалай жүргізіледі? Жою тәсілдері, осы қоқыстар үйінділерін жою тәсілдері, полигондар ғой, дұрыс қой? Қалай жүргізіледі? Жүзеге асыру, енді ең біріншісінде рұқсат етілмеген жерде қоқыс үйіндісін жинап алады да, бұл жаңағы трактор болсын, жаңағы жүк машина болсын, соларға жүктеп, жаңағы әрбір рұқсат етілген жаңағы қоқыс үйіндісіне полигондарға соған апарып, соған тапсыруы тиіс.
Сол себепті жаңағы біз осындай жұмыс атқарылады. Және де осы полиция қызметкерлері бізге де көмек жасайды. Мысал дегенде қала бойынша бізде кейбір кезде көреміз. Мысал дегенде біздің тұрғындарымыз бар, енді қоқыс үйіндісін өздері жаңағы салып қояды да, мысал дегенде рұқсат етілмеген жерде. Үйіп қояды, иә. Аха, оны полигонға апармай жаңағы бір жерге тастай салады да, осы кезде біздің полиция қызметкерлерімізге, қызметкерлеріміз бізге көмектеседі. Жаңағы сол жүк машинамен келген кісіні тауып алады, оған айыппұл салынады. Ол енді әрбір енді жеке тұлғаға байланысты, сол мысал дегенде жеке тұлға ма, әлде бір қалай, мекеме болсын мысал дегенде, иә, жауапкершілікке тартылады, иә. Қанша жаза қарастырылған айыппұл? Жеке тұлғаға 20 МФП-дан асады, ал егер де бір мекеме болса, бір тасталып, иә, оларда енді шатаспасам 100 МФП-ден асады жаңағы осы айыппұлы. Енді қазіргі таңда бір МФП бізде 3692 теңге құрайды, шатаспасам. Иә, сол енді берген жаңағы айыппұл олар төлейді, содан кейін жинайды жаңағы құйып қалған жерлерін қайтып жинап, сабақ болады, иә. Содан кейін жаңағы неге полигонға дұрыстап барып тапсырады, рұқсат етілген полигонға. Бауыржан Оразмұхамедұлы, жалпы біздің экологиялық ахуал қандай біздің өңірде? Жалпы біздің экологиямыз енді ол да бір маңызды мәселе. Біздің облысымыз барлығына белгілі, ол жаңағы зауыттарға толы. Енді біздің департаментімізде қоршаған орта саласындағы уәкілетті орган болып табылады, және де бақылау функцияларына өкілеттігіне ие. Енді осы экология бойынша біз зауыттарды, мысалы кәсіпорындарды біз тексерістер жүргіземіз. Яғни қысқаша тоқтасам, біздің департамент туралы бізде үш бөлім жұмыс істейді. Ол мемлекеттік экологиялық бақылау бөлімі, экологиялық реттеу бөлімі, және де зертханалық талдамалық бақылау бөлімі. Осы үш бөлім бізде жұмыс істейді де, жаңағы бірінші бөліміз, мемлекеттік экология бақылау бөлімі, бұл бізде инспекциялық бөлім. Яғни бұнда біздер тексерістер, осы кәсіпорындарға тексеріс жүргіземіз. Бізде бұл да бірнеше әдістер жаңа бар, бірнеше түрлері бар. Ол біріншісі субъектіге бармай профилактикалық бақылау, екіншісі субъектіге барумен профилактикалық бақылау, және де жоспардан тыс бақылаулар жүргізіледі. Яғни егер де осы жай айтқанда жоспарлы және жоспарсыз, жоспардан тыс, иә. Енді жоспарлы болғанда, мысал дегенде, біздің ең ірі кәсіпорындарымызды осы бір графикіміз, тізіміміз бар. Сол тізім бойынша біз осы объектілерге барып, олардың жаңағы атқаратын жұмысын тексеріп, құжаттарын тексеріп, рұқсаттамасы бар ма, жоқ па, соларын тексеру, және де біздің жаңағы үшінші бөліміз зертханалық талдамалық бөлім. Солармен тығыз байланыстамыз. Өйткені оларда жаңағы осы зерттеу тәжірибелерін жүргізіп, нұсқамаларын беріп жаңағы, иә, олар өзінің қорытындыларын осы сараптамасын бізге береді де, иә. Жаңағы егер де бір кәсіпорын болсын, оның жаңағы превышениесі дейді ғой енді, аха, көп болса, онда біздің инспекциялық бөліміміз оған жаңағы айыппұл салынады, одан кейін нұсқама беріледі оны жаңағы жою үшін, иә. Сол себепті бізде жаңағы бірінші жарты жылдықта, осы 2024 жылдың бірінші жарты жылдығында 35 кәсіпорын біз тексерген болатынбыз. Соның ішінде жаңағы 20 миллионнан асатын теңге біз айыппұл салғанбыз, және де сол айыппұл кәсіпорындармен төленген, оларға нұсқама берілген жаңағы сол нарушениелерін жою үшін. Сонда бізде әдістер бар. Енді жоспардан тыс дейтін бір әдісіміз бар, ол жаңағы әрбір адам болсын, тұрғын болсын, иә, мемлекеттік мекеме болсын, бұл бізде өтініш бойынша жаңағы тексерісті ашу. Ол енді әрбір тұрғын болсын, иә, өтінішін өз
өтінішін бізге, біздің департаментке қалдырып, қалдыра алады. Одан кейін қалдырғаннан кейін біз мысалы дегенде сол кәсіпорынға барып, жаңа жоспардан тыс тексеру жүргіземіз. Ол жылына бірнеше рет мүмкін, мысалы дегенде, жылдың басында, ортасында болсын деп бірнеше рет түсу мүмкін. Бірақ та осы өтініштер келген кезде ол нақты фактілермен келу керек. Мысалы дегенде, сіз жай ғана жаза алмайсыз, мысалы дегенде, мен маған ұнамайды мынау зауыт, мысалы дегенде, түтіні шығып жатыр деп, фото, видеосы болса, сондай тіпті жақсы болар еді, мына видео болса, иә, көрініп тұрады, датасы көрініп тұрады, иә, жаңағы күні, мерзімі дейтіндер. Сол өтініш келіп түскеннен кейін біз сол өтінішті қарастырып, одан кейін тексеріс ашамыз. Тексеріс ашқаннан кейін сол кәсіпорынға барып, жаңағы бүкіл қолымыздан келген жұмыстарымызды істеп, жаңағы егер де нарушениесі бар болса, айыппұл саламыз, жоқ болмаса, тіпті, ну, проверканы, жаңағы тексерісті жабамыз. Бауыржан Оразмұхамбетұлы, енді біз өндірісті өлке болғаннан кейін зауыттардан шығатын қалдықтар адам денсаулығына әсер ететіні белгілі. Бұл бағытта қандай жұмыс атқарылады? Енді зауыттарда тұрған сүзгілерді сіздер қалай зерттейсіздер? Енді біздің зауыттарымыз әрине оларда әрбір зауыт болсын, кәсіпорын болсын, оларда жаңағы экологтар жұмыс істейді. Әрине оларда бір жаңағы қоршаған ортаға сақтау дейтін жоспарлары бар. Сол жоспарларымен әрдайым бізбен жаңағы бізге жіберіп отырады, мысалы дегенде, мынандай жұмыс атқарылып жатыр, қазір біз мынандай жұмыстарды жаңағы енгізіп жатырмыз дегенде. Енді барлығымызға белгілі осы автоматты мониторинг жүйесі дейтін. Бұл бізде ірі кәсіпорындарға қойылатын мониторинг. Яғни ол электронды түрде қойылады. Қазіргі таңда 14 кәсіпорындарға қойылуы тиіс. Яғни соның жартысында қойылған, қалғандарында жаңағы пусканалады ішіндер жұмыстарын алдағы уақытта жоспарда бар, иә, мысалы, иә, қойылу, орнату, сүзгілерді орнату, иә, олар орнатты да, енді орнатты да, мысалы дегенде сол датчиктарды, иә, соны енді жұмысқа енгізу, сол жұмыстарға енгізілгеннен кейін біз уже мысалы дегенде зауыт болсын, оның тұрбаладан жаңағы шығып жатқан түтінін біз сол датчик арқылы, яғни біздің министерствомызға, жаңағы ол экология министерствосына кетеді, мысалы дегенде сол содан бізге белгілі болады, превышениесі бар ма, жоқ па, зерттейтін болады. Зерттейтін болады, иә. Ол жаңағы онлайн түрде 24 сағат бойы жұмыс істейді екен. Сол 24 сағат ішінде бірнеше рет данныйлардың осы жағын жіберіп отырады жаңағы министерствеге. Содан кейін біздегі ахуал қандай енді зауыттардағы шығатын қалдықтар бойынша? Зияны жоқ деуге де болмайды, аса көп деуге де болмайды. Енді әрине бар, ол жағын енді қалай, біздің зертханалық талдамалық бөліміміз сол жағынан жауап бере алады деп айта аламын, өйткені жаңағы зертханалық жұмыстар біздің осы сол бөліміміз айналысады. Сол себепті, ну, қалай енді кәсіпорындарымыз тырысады, әрине олар тырысады осы қоршаған ортаны сақтауға, түрлі жаңағы шаралар қолданады, жасайды, жұмыс істейді дегенде, бізге де хабарлайды, мысалы дегенде жаңа бір технологияны қолданып жатырмыз деп. Солардың бірі, мысалы сізді сөзіңізді бөлейін, солардың бірі индустриалды аймаққа жасыл желектерді отырғызу мәселесі. Бұл бізде енді санитарлық эпидемиологиялық департаменті бар ғой. Негізінен осы санитарлық защитный зонамен сол жаңағы департамент айналысады. Біз дегенде, мысалы дегенде, осы кәсіпорының болсын, сол зонасы мысалы дегенде бар, біз көреміз, бірақ та отырғызып жатыр ма, әлі оны жаңағы департамент, санитарлық эпидемиологиялық департаменті соны қадағалайды. Солар, иә. Бауыржан Оразмұхамбетұлы, уақыт тауып сауалымызға жауап бергеніңізге алғысымды білдіреміз. Қоршаған ортаны қорғау әр азаматтың парызы. Аман сау болайық.